зейін пандемия барлық салаға қиындықтар алып келген рас оның үстіне ә, көп деген дүниенің құны қымбаттап өсіп кетті тіпті елімізде қазақстанда электро энергиясының өндіру бағасы да шарықтап жатыр бұл туралы энергетика министрлігінің өкілдері айтып отыр бұл yeah, тиісті бұйрық бірінші сәуірден бастап күшіне енеді электр станцияларының шекті тарифтері орта есеппен он бес иә бұл тариф жалпы неге өспек қандай көздерден қуат өндіріп отырмыз осы және өзге сауалдарды тілшіміз айтып береді электр энергиясы ол қоғамның әр саласына жан бітіріп тұрған өнім тіпті қазір сіз жаңалық көріп отырған теледидардың өзі онсыз жұмыс істемейді осы қажеттілікті өтеу үшін қазақстанда қазір 45 бес қуат өндіреді сол өндірушілер өз тарифін өсіруді былтырдан бері өтініп келеді энергопроизводящие организации отыз жеті компания 2020- жылдың қыркүйек айында жарықтың шекті бағасын 36 алты өсіру туралы өтініш білдірді жарты жыл бойы оның қаншалықты негізде екеніне талдау жасадық Техникалар ескірген жұмысшылардың айлығы төмен басқа да мәселелер бар екені анықталды осыны ескеріп қазақстан бойынша энергия өндіруші ұйымдардың шекті тарифтерін 15% бес процентке өсіру туралы бұйрық шықты мамандардың айтуынша жарық өндіруші және оны жеткізуші мекемелер бір біріне тәуелсіз жұмыс істейді міне тарифтегі өзгеріс негізінен осы компаниялар арасында болмақшы яғни қазіргі біз айтып отырған қымбатшылық қуат көзін тұтынатын қарапайым халыққа қатысты емес бірақ тарифтің өсуі көпшілікке ортақ болмайды деп кесіп айтып кепілдік беріп отырғанда ешкім жоқ ал ы ә, түпкі тұтынушыларға электрэнергиясының тарифтерін ә, белгілеу монополияларды реттеу комитетіне құзырлы екенін атап өту керек ә, енді бірінші сәуірден бастап жана комитет айтып өткенде өз жұмысын бастайды ә, қайта қарау жөнінде тұтынушыларға энергиясының тарифін ә, қайта қарау бойынша яғни халық тұтынатын энергияның құнын басқа мекеме бектеді. Жалпа, қазақстан қазір өзінің электр энергияға деген қажеттілігін толық өтеп отыр деуге болады біз жарықтың 68%-ін көмірден 20 процентін газден қалған бөлігін су жел күн сынды баламалы қуат көздерден алады екен біз осы аталғандардың ішінде басты орынға е көмір мен газ бағасы бір шама көтерілген міне электр энергиясының тарифін өсіруге осы үрдіс те әсер етіп отырған көрінеді ердәулет ыбырайұлы қортынды жаңалықтар